мен қыздай қыштың қыштай болғаны жақшы деп айтып қалшат емеспі. Мына күзді аяқтап қыш мезгілі келіп, бұйыл қыш қандай болып деген сұрау көпшілікті ойландырып тұрған шағы. Шындығында әлі 3 айды құшағын алған қыш мезгілі қандай болып. Алдыда дәл ұшыл сұрауға жауап іздемекшіміз. Алғыш рет Қырғызстанның гидрометеорология бойынша агенттігі көздеу бет алдық. По 7 декабря по Кыргызстану ожидаем хорошую погоду. 7 декабрға чейін Қырғызстанның аймағында ауа-райы жылу болысы күтілуді. 8 декабрдан тартып ауа-райы кескін өзгеріп, абаның температурасы мұздай баштайды. Убақ-убағы менен қар жаап жерлер тайғақ болады. Абаның температурасы түнкісін 5-7 градусқа чейін төмендеді, ал емі күндізі 0 градустан 5 градусқа чейін жылу болып сақталады. Декабрда адаттағыдан қардың көп түшісі күтілуді. Жалпысынан алғанда декабрь айы аябай суық және жылу болып айырмаланбайды. Обычный декабрь не теплый и не холодный, да, скажем. Тілеке қаршы агенті күш айға қарай алдын ала жорымол қыла албайды екен. Мұнда жорымолды Қырғызстанда елемез, бүткіл Борборо Азияда ешбір мамлекеттің синоптиктері жасай алышпайды деп қошымшалады Махбуба айым. Бір айға тақтап айтқанда декабрь айына қарай ауа райы бойынша божымол менен танышқан соң қоғамдық ішмер Дастан Сарығуловқа жоғарыдағы сұрау менен қайрылдық. Бұған шейін де Дастан мырза маалымат бұлақтары арқылы ауа райы турасында маалымат беріп келген. 10 жылдан бері байқау жүргізіп келетін дағы 10 жылдан бері Қырғыздың ай жыл санағын шығарып келетін. Ошол билимдің негізінде былтыр мен айтқандай қыш тур ошондай болды. Былтыр мен айтқам, суық қаты болады, қар қалың, бірок қыш ерте шығады, жаз ерте келеді деген. Құдым мен айтқандай болды. Шынды айтқанда бұл мен айтқаным емес. Бұл ата-бабадан қалған билим, ал жылдыздардың ахуалына таянып айтышат. Қыш быйыл қиын болады. Эмне үчүн мен чечмелеп айтпайм? Өтө майдалап айтсаң, бирөө тагуат экен, бирөө тагу укпайт экен, бирөө бирөөдүн оозунан угат экен, анан баары эле мени жаманатты кылып, бул киши ушинтип айтпады беле, тигинтип айтпады беле, гезиттерге жаза беришет экен. Ошондойлорго жол берилбеш үчүн мен үч эле сөз менен айтам, быйыл кыш кыйын болот. Еліміз чыдамкай сабырдуу келет эмеспи. Андыктан кандай кыйынчылыктар болбосун, аларды жеңип чыгары шексиз. Эң негизгиси жергебизде тынчтык болсун демекчибиз.